Хабарымызды жалғастырайық. Қазанның 18-і рухани келісім күні. Осы орайда Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапханада жиын өтті. Рухани орталықта халықтың ұлылығы атты тақырып арқау болған бас қосуға дін өкілдері мен колледж студенттері қатысты. Мұнда негізінен әлемдік діндердің тарихы мен оның бүгінде алатын орны жайында сөз қозғалды. Жалпы елімізде ұлтаралық татулық пен рухани келісім біздің басты темірқазығымыз болып табылады. Мәселен, қазіргі таңда ынтымағы мен бірлік жарасқан мемлекетімізде 18 конфессия өкілі тату тәтті өмір сүріп жатыр. Ал теріскейде 10 конфессия өкілі бар. Айта кетсек, бүгіндері өңір аумағында 63 мешіт, православ сенімдегілердің 32 және католиктердің 11 шіркеуі жұмыс жасайды. Құранда да айтады Алла Тағала, сендерді жұп қылып жараттық дейді. Сондай-ақ, әрбір ұлттарға, түрлі ұлттарға жараттық дейді. Бір-бірлерінді тану үшін сол сияқты діндердің де әртүрлісі бар. Сенің дінің өзіңе және де менің дінім өзіме деген Құранда айтып тұр айтты. Яғни басқа дін өкілдерінде сыйлауымыз керек.